Шоу-бизнес әлемінде танымал әнші жайлы жылдам ақпарат тарады. Барша қазақ елі көрсін, білсін, хабардар болсын. Сәлем, қымбатты көрермен! Арнамызға қош келдіңіздер! Әлемде және де Қазақстанда болып жатқан ең үздік жаңалықтарды ең біріншілерден болып білгіңіз келсе, арнадағы подписаться және де лайк түймесін басыңыз. Үнемі жылаймын. Роза Әлқожа жанкүйерлерін алаңдатып қойды. Әнші Роза Әлқожа желідегі парақшасында сырлы жазбасын жариялады, деп хабарлайды өзгеріс.инфо сайты. Ол марқұм Ажар Түзелбекқызының «Сағындым сені» әнін орындаған. Сонымен қатар өз жанкүйерлерін кешке де шақырып кетті. «Мен кейде өзімді сағыныштан жаралғандай сезінемін. 8 шілде Фантом Лоуге барың, 7:00-де күтеміз. Кешкі ас ішіп, ән тыңдап кетіңіздер», – деді ол. Желі қолданушылары Роза Әлқожаны қолдап, жылы пікірлерін жаудырды. «Керемет, жүрекке жеткізді. Не деген тембр! Ажар айтқандай, үнемі жылаймын», – дейді олар. Бізді тамашалауды жалғастырыңыздар және де осыған ұқсас өзге де ақпараттар сіз үшін қызықты болса, арнамызға жазылып, лайк түймесін басып, сау саламатта болыңыздар.